Қадыр сарайда тағы да тың жоба қолға алынды. Қазақстанның халық жазушысы Қадыр Мырзалидің шығармашылығын кеңінен насихаттауға арналған Қадыр қазына жобасы 6 бөлімнен тұрады. Алғашқысы Ой орманы атты суретшілер байқауы ұйымдастырылып, үздік деп танылған туынды авторлары марапатталды. Тақырыпты әріптесім Лұқпан Елеу баяндайды. Көзі тірісінде ұлы ақын атанған Қадыр суреткер. Әрбір өлеңі сөйлеп тұрған сурет. Осы орайда Ой орманы атты суретшілер байқауы алдын ала жарияланып, кәсіби қылқалам шеберлері мен қатар мектеп оқушылары өз жұмыстарын ұсынды. Облыстық мәдениет басқармасының қолдауы және осы өнер орталығының қызметкерлері ұйымдастырған жобаның мәні зор екені айтпаса да түсінікті. 68 адам біздің сурет саласының өкілдері қатысуда. 68 қатысушыдан 76 жұмыс тапсырылды. Оның 55-і оқушылар, 20-сы ересектер. Бұл облыстық деңгейде өтіп жатыр. Жалпы бір қуантарлық жағдай, жалпы Қадыр шығармашылығын қай-қай жағынан насихаттаса да артық етпейді. Соның бірі бұл сурет. Байқауға қатысушы Еспол Есен Ақжайық ауданына қарасты Қарауылтөбе ауылының тумасы, Тайпақ орта мектебінде сабақ беретін суретші Қадыр ақынның Көкпар кітабындағы 4 өлеңінің басын құрап, Дала дидары деген композиция құрастырыпты. Оның бұл туындысынан ұлы даланың әсем көрінісі бірден байқалып тұр. Дала дидары деген үлкен бөлме бар екен, соның ішінде осы ұлттық салт-дәстүрлер бойынша бірнеше өлеңдер бар екен, соның ішінде 4 туынды алдым. Енді дала дидар дегеніміз біздің кең байтақ далада осы салт-дәстүр, ұлттық ойындар сол бұрынғы қазіргі заманмен ұштастырып, енді тәуелсіздікке байланыстырып себебім 4 лента салдым. 4 лента дегеніміз осы қазір тәуелсіздік кезіндегі осы кеңес уақытындағы өскен Қадыр Мырзалиев, соның қазіргі заманмен өзімше ұштастырғанмын. Ал жаңақалалық мектеп оқушысы Меруерт Қамза сәби шағынан сурет салуға құштар. Қаршадай қыз сөздергердің әже деген өлеңін суретке айналдырыпты. Өйткені кішкентай бұрымды әлі күнге дейін әжесінің тәрбиесінде екен. Ертегі көп айтқан маған, сосын әжем деген қазір үйде, әжемді қатты ұнатамын, әже ең бақытты адам. Үміткерлер байқауға бірнеше туынды ұсынған. Туындылар кері қайтарылмай, Қадыр орталығын жеке қорында сақталатын болады. Байқау қорытындысында қазылар алқасының шешімімен үздік деп танылған туындылардың иелері ақшалай сыйлық және дипломдармен марапатталды. Лұқпан Елеу, Рүстем Мешжанов, Қалибек Ақырап, Ақжайық, Ақпарат.